Атом уақыты фильмін тамашалау үшін еркін қала тұрғындары ауылдық мәдениет үйіне жиналды. Бұл фильм қазіргі заманға энергияның ең өзекті мәселелеріне арналған. Көрсетілім кезінде атом электростанцияларының қалай жұмыс істейтіндігі, тиімділігі мен қауіпсіздігі толық түсіндірілді. Сонымен қатар АЭС-тің экологиялық таза энергия көздерінің бірі екені, көмір қышқыл газының шығарындыларын азайтудағы маңызды рөлі де айрықша аталып өтті. Біздің ауылымызда, мына еркін қала ауылында түсініктеме жұмыстары жүріп жатыр, киноларын көрсетіп жатыр, бәрін енді халық жиналып жаңағы көріп жатыр, бәрін бірқатары түсінеді, бірқатары түсінбей жатыр. Қалай болатынына әлі көздері жете алмай отыр, сондықтан да алға қарай да жаңағы халықты жинап, жаңағы тағы да кішкене түсініктеме жұмыстарын жүргізіп деген ойдамын, енді түсініктеме жүргізген жақсы сияқты. Фильмде атом электростанциясының қауіпсіздігі, қоршаған ортаға әсері және оның жаһандық сұранысты қанағаттандырудағы рөлі туралы айқын әрі терең айтылады. Электр энергиясы барабар жетпейтін уақыттар болады. Сол уақытта қосымша электр энергиясын өндіру атом реакторынан алуға тура келіп жатыр. Мемлекетіміз бірнеше сараптан өткізіп, әртүрлі елдердің жаңағы тәжірибесіне сүйеніп, осы бір істі қолға алғысы келіп жатыр. Мемлекет қолдаса, ол енді халықтың, ұрпақтың болашағы үшін жасалынатын нәрсе ғой енді. Туындыны бір сағаттан аса тапжылмай тамашалаған тұрғындар кейін атом энергетикасының даму перспективалары мен оның Қазақстандағы рөлі туралы ой бөлісті. Айта кетейік, көрсетілім бұған дейін мектеп оқушылары мен студенттерге де көрсетілген болатын. Серік Жексенбайұлы, Нұраман Самиғолаев, жаңалық қызметі.